Бүгін Алматыда радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтының түлектерінің жауынгерлік туымен қоштасу салтанаты өтті. 28 гвардияшыл панфиловшылар саябағында өткен шеруді институттың оқытушылар құрамы, ардагерлер, ата-аналар тамашалады. Шарада радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтының 207 түлегі сап түзеді. Оқудағы жоғары көрсеткіштер үшін 13 курсант үздік дипломға ие болды. Ал 4 түлек алтын белгі төсбелгісімен марапатталды. Жас офицерлер мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойып тағзым етті. Институт курсанттары түлектер құрметіне гвардиялық дефиле өнерін көрсетіп, қарумен ақ жол деген жазу жазды. Түлектер жауынгерлік туымен қоштасу салтанатында дәстүр бойынша тиыннан шашу шашты. Ең соңында жас лейтенанттар өз жұптарымен бірінші рет офицерлік вальс биледі.